Hey, бәріңе сәлем достар, сендермен бірге мен Аңсар және де менің қасымда Бекош. Короче, достар, бүгін бізде жаңа рубрика, бұл ютуберлермен ойын болады. Яғни Бекош ютубер екеуміз жаңадан ютуб бастап жатырмыз. Арналарымызға тіркеліп қойыңыздар. Мен оның ссылкасын астына қалдырамын, егер ұмытып кетпесем. Және де Бекош бүгін ойын ойнайды. Сіздерге ережені түсіндірейін. Мен бұл ойында Бекошты ойнатамын, және де мен оған реакция түсіретін боламын. Бүгін телефоным Бекошта, ал мен оның жанында қарап отырамын. Бекоштың қалай ойнағанын көріп, күліп, және де қызық ұстап отырамыз. Давай. Бекош, телефон саған, жалғастыр ой. Көп сөйлемей ойынды бастайық. Біз аспаннан ұшып келе жатырмыз, что-то. Көбеге аспан. Опана. Не деген жестко. Не деген май. Не деген логиканы достар қараңыздар. Бүйтіп жоғары көтерсең, жоғарыдан бүйтіп ұстауға болады. Бүйтіп ашуға болады екен. Сізге ойынды түсіндіріп жатыр. Өтіп, бұл жақта әртүрлі кедергілер бола ма, сондай. Мен қасымда Анзар деген досымның айтуынша. Бұл жақтан әр жерден әр жерге өте ма, сондай короче. Ол деген Жабыспа. Қарасаңдар сіздер супер нұл екенін. Короче, ол біріншісін өтті. Жіберіп өтті. Бас істейді ғой. Картаны ешқайда скачать еткен жоқпыз. Жай ғана біз осы ойынды өзіміздің смартфондарымызға тартып алдық. Екеуін бірдей басу керек. Қазір бұл өте алмай жатса, достар, мен бұған өтуге көмектесетін боламын. Онысы тұр. Бетаңыз аңқыс өткен. Кеттік, өте берейік. Ондай көп сөйлеме. Бізде қазір. Оғышта өте алмай соңыз. And grab opportunities with both of their hands. Не керек қоймам. Нені қойылмайды отырам. Бәрі келді. True ауызға өте қалдым. Нені қойылмайды отырам. Тақыды қою керек болды. Қанекей, біз саған сенеміз, Бекош. Сенат деп ойлайық. Сенасан да армандайық. Ой. Ал, давайте көрейік. Бекош, давай. Барлығы саған сеніп отыр. Өтті. Естің алмай бір торын ұстап қалды. Секірсей. Yet they can't fly and never will. Андай. Не умирает люди, дейді. Оқының ба? Персонаж никогда өлмейді. Бәрекелі, мойның қышып жатыр ма? Короче, саған аяқта выход табып шығу керек. Ойынның жасаған дүниелеріне қарасақ, онда бір ғана выход болмайды, бірнеше выход бірден болады. Сондықтан бірнеше выходты саған тауып орындап, осяқтан шығу керек. Давайте, бүгіндік үш кезең өтейік. Ал бірінші кезең болсын. Деген соғырлық. Егер де достар, осы ойында менің адамымда шықсын десеңіздер, ендеше осы видеоға лайк басып, комментарий жазып, ойларыңызды қалдырып кетіңіздер. Жан-жағына қарсы бейгім бір жерге жабыса алмай. Потому что мұнда бір-ақ выход болмайды. Авторлардың айтқан сөзін еске салсақ, мына жақтан шыққысы келеді арман бала. Қанекей талпынып көрсін. Оны көрейік. Ой, оны жабысып қалды. Қолын көтерді. Секірді. Барын жатырсып жатыр. Болмайды, басқа жақтарды көрсін. Қарасын. Мүмкін жан-жағында ашылатын есіктер бар шығар. Жан-жағыңа қарап, дұрыстап ойлан. Қанекей.
Давай өтөт. Егер мен сөйлеуді ұмытып келе жатсам, ренжімеңіздер, себебі мен видео түсірер кезде қатты қобалжимын. Мына жақ енді білмеймін қандай екенін саған. Мен ойынша оп-оңай сияқты. Бәрекелді. Қанекей. Палуан. Көрсет қане өнеріңді. Керемет. Мынаның лайфхакер ғой. Дейші. Мына жақтарда қалай өтетінін көрейік. Так. Қанекей бекон. Деген лоқтық. Қанекей. Үшінші попыткаңды істеп жатырсың. Естеріңізге салып өтейін, бұл бірінші кезең пойыз деп аталуы керек, шатаспасам. Нұсқамада солай жазылған. Егер мен шатасып кетпесем. Осы пойыздың кезеңдерден саған өту керек. Ну, заебись. Менің адамды боқтамауыңды өтінемін. Потому что менің адам боқтап арналған контент түсірмейді. Может, скоро боқтайтын шығармыз. Өскен соң. Шарбека. Так, мынау не деген лайфхак. Так, мына жақтан қарап көр қалай істейтінін ойланып. Мен ойымша Бекош түсінген сияқты. Солай ма, Бекош? Ана ойында кішкене бір-екі есіктен өткеннен кейін түсім алады екенсің. Не деген ми? Бекон. Сыртта пойыз жүретін жеді. Не істейтініңді бізге планыңды айтып жіберші. Мен ойлаймын, анараға секірем деп. Бір әсер үшін жылжыту керек емес па? Енді бір рет секіріп талпынып көрсін бала. Кетіп тұр едім. Қиын. Екінші попытка. Бірінші попытка онша болмады. Бастамасы жаман. Неден боқтық. Сценарий жұмыс тұру деген. Сенің анаң боқтауға арналмаған еді. Мен боқтаған жоқпын. Мынандай қандай супер мовиден көріп тұрған шығарсыздар. Ойбай. Мынау лайфхакер ғой. Екінші тетіктің ловушка болуы мүмкін ойбай. Естеріңізге сала кетсем, бұл ойында Анзар қаяқтан біледі деп отырсаңыздар, ол бұның алдында ойнап көрген болатын. Мен ойнағам, бірақ та мен бұны YouTube каналға салған бұрында. Бұрынғы YouTube каналыма салғам, бірақ оны таппайсыңдар. Потому что он позор. Ояқ енді оны видеоға реакция жасамаймын деп ойлаймын. Бірақ бұл осы видеоға егер 1000 лайк жиналса, мен ол видеоларға реакция жасаймын. Білмеймін, жиналмайды. Сондықтан мен жиналуына сенбеймін. Сендер де сенбей ақ қойыңдар, себебі 1000 лайк по-любому жиналмайды. Бізде даже 100 просмотр жоқ. Сондықтан да маңалаудың керегі жоқ. Так. Бекош не ойлады екен жоспарын бізге бір айтып жіберсін. Пойыздың үстіне шығып, ана пойызға секірем ба деп ойлап едім. Типа болмайтын сияқты. Баспалақ көріп тұрған жоқ ау деймін бұл. Көріп тұрмын. Ана үстіне секіреді екенсің. Көз ба, без ба? Без ба, көз ба? Жетем деп ойлайсың ба? Не деген уақыт? Дайынсың ба танысуға десең? Уақыт жоқ дейсің. Көп көре беруге болмайды саған. Мынау жерге жабысып жерге бәрі біресе түсіп тұр ғой. Посылка келіп тұр саған. Сегізінші мартыға. Мартта өтіп кеттік бірақ. соған кішкене қателеспейші. Мынаяқтан қалай өтеді достар? Шешіңін айтып берсең ба? Айтып жіберейін бұған. Телефонды маған бере ғой.
потому что мен мынақты көрсетіп жіберейін. Саған бір подсказка берейін. Бүйтіп істейсіңдер да тартасыңдар пойыз өздеріне қарай. Ондасында деп қоясың. Ренжімеңдер, қиып тастаймын ғой. Үйтер қоясың орнына. Потом мынаған секіресің. Есіңде болсын. Су-берну. Мынаның үстіне анаған секірем ба? Жоқ, ана жақтан мына жаққа. Конечно, мына жақтан мына жаққа секіресің. Осыдан тұрып, анау жаққа секіресің, анау алдыға. Анау. Қайсы? Ане. Пойыздың үстіне ма? Пойыз үстіне. Егечем отыр. Киноға түсірім. Секір. Құрметті. Су-берну. Құлап кетсең білмеймін енді. Қаяққа баратсың? Білмеймін. Қаяққа барам деп ойлайсың өзің? Мынаның үстіне? Жоқ, мына жаққа барасың. Қаяққа? Екінші пойызға. Ама? Жа. Жүрсей? Ага. Екі қолды көтереміз. Және жүгіреміз, секіреміз. Бітті. Және де бұл келесі кезеңге есік ашты. Біз екінші кезеңге өттік. Міне дегенше уже 10 минут болыпты. Бірінші кезеңді өтем дегенше. Видео достар бір сағат осыдан қалмаңдар, потому что бұған ойлануға біраз уақыт керек. Жапсу. Арқа орыватыр ма бауырым? Арқадан кеткен ойын. Мынаға майын кетпесе өлмеймін. Бәрекелді. Ойлану керек қой дейді. Şimdi қарағандан мәселе бар шығар. Ол бақылды достар әдетсе жатыр аудың. Оқтай көзі бір әсені көрді. Коробкаға барып түсіндетсің. Білдермейсің оған. Достар каналда осы рубрикадан жетістім ба. Осы рубриканы жалғастырып айтыңыздар. Только бұл ойыннан емес, біз басқа ойындардан да түсіреміз. Бекошпен мүмкін келесі жылы басқа ютуберлермен коллаб жасайтын шығармыз. Оны уақыт көрсетеді бізге. Сондықтан да асықпаймыз ешқайда. Әнекей Жасжан Қораз көтерген коробкаға тақып кеткенше жібер. Бәрекелді. Давайте осы рубрикаға ат қойып кетейік және мына персонажға ат қойайық. Қандай ат қоятын едіңіздер, достарыңызды немесе өздеріңіз танитын қызықты бандардың аттарын жазып кетіңіздер. Мен барлығын оқимын, қай ат ең көп болады, соны қойып кетейік. Мен өз басым мына персонажға Бекош деген ат қояды едім. Ал саған қалай? Мен Анзар деген ат қояды. Қандай түсінген емес, менікі Бекош болады. Жасжан Қораз. Давай. Сіздер де өз ойларыңызды комментке жазып кетіңіздер. Мына персонажға қандай ат қояйық? Түрін көрсетші. Түрі көрінбейді. Екінші аппараттың түрін жауып. Екінші аппараттың қоса уақытта көріп аламыз. Коробка енді көрдің бе? Düşürüyormuşum. Buradan da ana gittik. Şimdi. Sen de arkadaşlarım. Коробканы көтер, Жасжан Қораз. Уже 15 минут болып қалыпты. Уже 15 минут болып қалыпты. Әді біз видеомыз
Бекош ары қарай өтсін да ғой лифтпен. Ойын сіздерге ұнап жатыр ма? Nasıl лайк басып кетіңіздер. Уже қандай әңгіме айтатынымды да білмеймін. Маған істегендеріне қарап, потому что мен де ұйқым келді. Ал уақыт кешкі сағат 11 болайын деп жатыр. Әнекей Бекош көрсеткен өнерінде бәрі келді. 15 ғасыр керек қой. мына үшінші бөлім коробка сүйреме өтеді екен, Екінші. Абай өтсен. Апары келді. Ана кнопка басыш. Өзі қайта көтеріледі. түсіп кетіп жатыр ғой деп. Басылсын бірақ. Басылсын. Ой, жақпады ма? Достар, қазір мен осы жаққа көтерілгеннен кейін осы ролик өз аяғына жетеді. Себебі тым ал осы роликтің екінші бөлімін күтсеңіздер, комментарий жазып кетіңіздер. Ұнады ма, ұнаған жоқ па? Ал біз қоштасамыз. Келесі кездескенше. Алыңыздар. Не тұрды достар? Алыңыздар.